Астананың 20 жылдығының құрметіне мерекелік медаль шығарылды. Мерейтойлық медаль Қазақстан мен оның астанасының қалыптасуына және дамуына елеулі үлес қосқан азаматтарға табысталады. Медаль белгісі 34 мм диаметрі бар, сары түсті жезден тұратын тұрақты шеңбер болып табылады. Бетінде Астананың көрікті ғимараттары Астана, Бәйтерек монументі, Ақорда резиденциясы, Бейбітшілік және Келісім сарайы және Тәуелсіздік ескерткіші бейнеленген. Төменгі жағында Астана 20 жыл деген жазуы бар. Астана ұлы даланың інжу маржан атты фотокөрме Ресейдің Астрахань қаласында көпшілік назарына ұсынылды. Еуразияның кіндігіне айналған ару қала туралы фотошежіре ресейліктердің қызығушылығын туғызды. Тарих үшін қасқағым сәтте Қатардағы облыс орталығынан алып шаһарға айналған Астана бүгінде ұлттық мақтанышымыз. Фотокөрме Астрахандағы облыстық тарихи өлкетану музейінде өтуде. 1838 жылы ірге тасы қаланған бұл ғимарат Астрахандағы ең көне тарихи жәдігерлердің қатарына жатады. Фотокөрмедегі әр сурет жас қаланың қарышты қадамы мен сәулет өнерінің қайталанбас үлгілерін көпшілікке паш етті. Елордамыз Астананың 20 жылдығына орай Нью-Йоркте Әбілхан Қастеев атындағы өнер мұражайының көрмесі өтуде. Енді американдық тұрғындар шілде айының 15-ші жұлдызына дейін қазақ елінің тарихи мәдениеті және салт-дәстүрімен танысалады. Себебі көрмеге қойылған әр туынды еліміздің мәдени мұрасын бейнелеп, қазақ халқының тұрмысынан сыр шертеді. Экспозицияны ұлттық суретшілеріміздің бірі Әбілхан Қастеевтің бүркітші, колхоздағы сүт фермасы, Жамбылдың портреті сынды туындылары ашады. Сондай-ақ Николай Хлудовтың өгізге мінген бала, Ольга Кужеленконың қазақ КССР халық әртісі Роза Бағланованың портреті, Мария Лиза Губтың халық шебері шығармалары қойылған. Бұл туындылар бұрынғы Кеңес одағының түрлі аймағынан келген суретшілердің қазақ кескіндемесінің дамуына қосқан зор үлесі.